Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Біз бүгін сендермен бірге кезекті нұсқа талдауымызды жасайтын боламыз, яғни нөмірі 7-ші нұсқа талдау. Ақылы нұсқаны талдайтын боламыз. Арасында қызық есептер бар екен, күрделі есептер бар екен, теориялар бар екен. Соларға толыққанды тоқталатын боламыз. Және мен нұсқа талдауымды сағынған оқушылар бар екен. Именно жаңағы сіздің талдағаныңыз бөлек деген секілді. Ал егер дайын болатын болсақ, олай болса көп сөзбай кеттік, бастайық. Нөмір 1-ші тапсырма бізде былай дейді: қатты денелерге тән қасиет немесе қасиеттер деге. Енді бұл жерде қасиеттер деген соң бірнеше жауап екен түсінікті, бірақ барлығында екі жауаптан екен. Көрейік. Енді бізде агрегаттық күй қатты, сұйық, газ және плазма күйінде болады. Берілген көлемді толтырады деген, бұл әрине бізде газға қатысты айтылған нәрсе. Берілген көлем толы, мысалы газ, ауа деген секілді. Берілген пішіні болады, ол қаттыға, көлемді сақтайды, ол қаттыға, оңайсыз қалады, ол газға. Енді қатты дене дегені менің қолымдағы Apple Pen'ді мысалға алатын болсам, бұл әрине өзінің формасын сақтап тұр және нақты көлем болады, сондықтан дұрыс жауап әрине 2 мен 3 болуы қажет дейміз. Кеттік әрі қарай. Нөмір 2-ші тапсырма бізде былай дейді: жіңішке шыбықтың шеті арқылы өтетін перпендикуляр оське қатысты анықталатын инерция моменті. Жіңішке шыбықтың шеті арқылы өтетін перпендикуляр оське қатысты анықталатын инерция моменті дейді. Так, бұл инерция моменті деген нәрсені біз былайынан түсіндірейікші. Мысалы, дене түзу сызықты қозғалған кезде біз F тең ma деп айтамыз, мысалы. Оған күш түсіреді және ол үдеу болады деп. Және осы жерде m дегеніміз ол дененің массасы болып табылатын еді. Ал егер дене айналатын болса не болады? Айналған кезде ол дене бізде біртекті болмауы мүмкін, яғни бір жағы жіңішке, бір жағы жуан деген секілді, мысалы сондай моменттер болып қалуы мүмкін. Немесе жаңағы мысалы шыбықтың өзі, шардың өзі айналған кезде, мысалы өзі мысалы массалар центрін ескеруіміз керек деген секілді. Осы айналған денелерде мына массаның орнына бізде инерция моменті деген түсінік енгізіледі. Және инерция моменті J деген әріппен беріледі. Қалыпты жағдайда оның формуласы негізі mr квадрат. Қандай да бір денеге қатысты, жаңағы осіне қатысты r қашықтықта болатын болса, mr квадрат болып анықтала береді. Ал енді біздің жағдайда қалай болады? Бұл жерде жіңішке шыбықтың шеті арқылы дейді. Мысалы, мынау шыбық дейтін болсақ, міне мынау оське қатысты, ол бізде айналып жатыр дейге, омега деген бұрыштық жылдамдықпен. Сонда ол бізде міне былай айналады ғой. Келісесіңдер ғой? Давайте шыбықтың ұзындығын біз L деп алайық. Шыбықтың ұзындығын L деп алайық. Енді бұл жерде бар ғой, негізі өзінің дайын формуласы бар да. Сол дайын формулаға саламыз негізінде. Бірақ ол дайын формула қайдан шықты деген нәрсе ғой. Енді бұны Гюйгенс-Штейнер теоремасы деп айтады. Міне мынандай формула арқылы анықтап жатады. Міне J тең J нөлевой плюс mr квадрат деген секілді. Так, енді бізде мынау J нөлевой дегеніміз, егер де бізде мынау ось дәл ортасынан өтетін болса, шыбықтың дәл ортасынан өтетін болса, онда оныңкі бізде m, ортасыныңкі ml квадрат бөлінген 12 болады. Бұл өзі шыбықтың дәл ортасы, бұл дайын нәрсе. Ал енді r деген не бұл жерде? R дегеніміз, оқушылар, бізде мынандай нәрсе болады. R дегеніміз бұл мынау айналатын нүкте, мынау мысалы O нүктесі деп қарастырайық, сол біздің жағдайда. Сол айналатын нүктеден центр массасына дейін, яғни массалар центріне дейін қашықтықты аламыз. Сонда бұл жерде бізде айналатын нүкте O нүктесінен массалар центріне дейінгі қашықтық бізде енді ұзындықтың жартысына тең болмай ма? Енді сол R-дің орнына соны аламыз, сонда L бөлінген 2 болады. Енді былайнан өрнектейміз. J0 бізде ml квадрат бөлінген 12 ғой. Бұл центріне қатысты алынады бізде. Әдетте дайын формула бар. Мысалы 5-тен 2 мынау шардың центріне қатысты алынған жаңағы инерция моменті деген секілді да. Қосылған енді R-дің орнына L бөлінген 2-ні квадраттаймыз. Сонда L квадрат бөлінген 4 болады. Ортақ бөлім келтіреміз. Сонда 4 ml квадрат болады, бөлінген 12 болады. Немесе ml квадрат бөлінген 3 деген жауап аламыз. Бұл тағы да қайталап айтамын, егер шыбықтың шеті арқылы өтетін болса.
міне шеті арқылы перпендикуляр үске қатысты анықталған инерция моменті. Сонымен дұрыс жауап бізде ml квадрат бөлінген 3 болады. Мынау бізде шыбықтың ортасы арқылы. Ал mr квадрат бөлінген 2 деген ол бізде цилиндрге қатысты айтылған дүние болуы қажет. Жақсы, егер сұрақтарың болмаса, әрі қарай нөмір 3-ші тапсырмаға назар аударайық. 3-ші тапсырмаға назар аудармас бұрын, әрине бізде курс сұрап жатқан оқушылар жиі кездесіп жатады. Именно ағай сіздің курсыңызды алғым келеді, қалай былай деген секілді. Егер де курсқа жазыламын деген ойларың болса, енді бізге нағыз ұбт жақындап келе жатқанын білесіңдер. Міне менеджерге жазсаңдар болады. Немесе физакадемия парақшасына жазсаңдар да болады. Маған жазуға да болады негізі. Қосымша толық ақпаратты беретін боламыз. Енді бізде қазіргі таңда Silver дегенді сатылымнан алып тастадық. Себебі ол жерде кураторсыз дайындық жасайды. Біз кураторсыз дайындық жасап қанды кішкене сәл дұрыс көрмедік. Себебі біз оқушының нәтижесіне жауаптымыз, сондықтан кураторсыз болған соң біз оны қадағалай алмаймыз да, өкінішке орай. Сондықтан негізгі пакет бізде голд пакет болып табылады. Голд пакет бойынша сендер бүкіл жаңағы мүмкіндікке ие боласыңдар, куратордың қадағалауы, қайталау сабақтар, басқа. Негізі сендерге айтайын, курстың саны көп, бірақ сапасы деген нәрсеге өте қатты мән беру керек. Бізде оқып жатқан оқушылармен сұрап көрсеңдер болады жалпы, немесе жаңағы тапсырмалардың сапасына мән берсеңдер болады. Енді көп жағдайда, енді мына жерде мысалы қазір нұсқаның есептерінде мен құрастырған есептерім бар екен арасында. Енді сұрақты құрастыратын адам әрине ол шығаратын адамға қарағанда әлдеқайда көбірек біледі ғой, және қандай нәрселер болатын деген секілді нәрселер. Сол нәрселерді тоже ескерерсіңдер. Сапалы курс іздесеңдер, енді бізде олимпиадада дайындадық, оқушыларды дайындап та жатырмын әлі, ұбт-дан рекордтар да қойып жатырмыз деген секілді. Нағыз ұбт бойынша онлайн курстардың рекорды осы физакадемия оқушысы болып табылатын тағы да еске сала кетемін. Әрі қарай кеттік оқушылар. 3-ші тапсырма былай дейді: түтікке немесе құбырда қозғалып бара жатқан идеал сұйыққа қолданылатын энергияның сақталу заңы. Түтікте немесе құбырда қозғалып бара жатқан идеал сұйықтық, яғни бізде мынандай міне трубаның ішінде ағып жатқан сұйықтық деп қарастыратын болсақ, бұл жерде энергияның сақталу заңы орындалады, бірақ бұл энергияның сақталу заңын түрлендіріп келген кезде біз бұл жерден Бернулли теңдеуін алатын боламыз. Бернулли теңдеуін білетін шығарсыңдар. П статикалық қысым, ρ квадрат динамикалық қысым деген секілді, және ρgh тең конст болады. Бұны негізі үш қысымның теңдеуі деп те айтып жатады. Егер де мысалы мынаны жаңағы көлемге көбейтетін болсаңдар, үш энергияны теңдеуі деп айтып жатады. Мысалы көлемге көбейтетін болсаң, мысалы пв деген джоуль ғой. Анау ρ мен mv квадрат бөлінген 2 деген секілді солай кете береді. Динамикалық қысым, статикалық қысым деген секілді. Бұл Бернулли теңдеуі. Үзіліссіздік теңдеуі бізде S1 V1 S2 V2. Бұл жаңағы идеал сұйықтың қозғалыс жылдамдығына қатысты айтылады. Клапейрон теңдеуі пв бөлінген т тең конст дейміз. Ал енді мынау Стокс теңдеуі енді бізде көп жағдайда мектеп қабырғасында қарастырылмайды. Ол жоғары университеттің қабырғасында қарастырылады. Соған біз оған тоқталмаймыз. Әрі қарай кеттік. Нөмірі 4-ші тапсырма жартылай ыдырау периодына байланысты берілген екен. Жартылай ыдырау периоды 4 тәулікке тең радиоактивті элементтің массасы 75%-ға азаятын уақыт. Жартылай ыдырау периоды бізде 4 тәулік дейді. Массасы 75%-ға азаяды. Значит, азайған масса бізде бастапқы массаның 75%-ын құрайды. 0,75 М0 дейміз. Сонда қалған масса, мынау бізде қалған бөлігі дейік. Қалған бөлігі, ол М азайтылған дельта М болмай ма? Сонда бізде қалған бөлігі 0,25 бөлігі қалып тұр ғой. Сенде 75%-ға азайды деген 75%-ы ыдырап кетті деген сөз бұл жерде, радиоактивті ыдырау заңы бойынша. Енді бізден сұрап жатқан уақытты сұрап жатыр екен. Енді бұны ауызша шығарып тастауға да болады. Бірақ енді мен қазір ауызша шығарам деп не қылмай ақ қойын. Сендерге түсініктірек болу үшін. Так, мынаны бізде М0 бөлінген 4 деп жазсақ.
Жалпы енді жартылай ыдырау периодының формуласы бойынша, жартылай ыдырау заңының формуласы бойынша М0 2-ның минус Т бөлінген Т дәрежесі екенін білесіңдер. Сонда М0-дің орнына біз М0 бөлінген 4 қоямыз, тең болады М0 және 2-ның Т бөлінген Т дәрежесі дейміз. М0 мен М0-ді қысқарттық. 4-ті 2-ның 2 дәрежесі деп алуға болады. Енді білесіңдер, логарифмдік көрсеткіштік теңдеу бойынша бізде негіздер бірдей болса, олардың дәрежелерін бір-біріне теңестіре салуға болады. Сонда 2 тең болады Т бөлінген Т және Т тең болады 2 Т дейміз, немесе 2 период, ол бізде 8 тәулікке тең болады. Жалпы енді бұл жартылай ыдырау периодын мен қарапайым тілмен түсіндіретін болсам, бізде жартылай ыдырау периоды деген ол уақыт, өзі айтып тұр, жартылай ыдырау периоды. Сөзге мән бер. Жартылай ыдырау периоды. Мысалы, менде мынандай бір элемент болатын болса, осының жартысы ыдырап кететін уақытты жартылай ыдырау периоды деп айтамыз. Енді бір жартылай ыдырау периодында оның жартысы ыдырап кетеді. Енді мына жарты бөлігі қалды ғой. 2-ден 1 қалды ғой. Сол 2-ден 1-ның жартысы ыдырап кететін. Енді 2-ден 1-дің жартысы 4-тен 1 ғой. Ыдырап кететін уақытты біз 2 жартылай ыдырау периодына теңестіреміз. Енді 4-тен 1 қалды ғой мына жерде міне. Сол 4-тен 1-дің жартысы 8-ден 1 қалатын уақыт тағы да жартылай ыдырау периодына тең деп аламыз. Сөйтіп жартылай ыдырау периоды арта береді, яғни 2-ның дәрежесі ретінде алынады. Сонда бір жартылай ыдырау периодында жартысы қалады, 2 жартылай ыдырау периодына тең уақытта 4-тен 1 қалады, 3 жартылай ыдырау периодына тең уақытта, яғни 3 период уақытта оның 8-ден 1 қалады, 16-тан 1 қалады, 32-ден 1 қалады деген секілді. Қиындығы жоқ бұның. Әрі қарай кеттік. Келесі 5-ші тапсырма бізде былай дейді. Электр қозғауыш күші 11 вольт болатын тоқ көзіне қосылған кедергісі ЭХК 11 вольт, 1,1 вольт, кедергісі 108 ом, өткізгіште 0,1 ампер тоқ жүріп жатыр. Тоқ көзінің қысқа тұйықталу кезіндегі тоқ күшінің мәні қандай дейді. Қысқа тұйықталу қ деп қоямын. Қатыны Қазақстан тарихымен шатастырып жүрмеңдер. Қысқа тұйықталу замыкание ғой, короткое замыкание деп. Замыкание болып қалды деп айтады. Сол кезде жаңағы тұйықталып қалады, қысқа тұйықталып қалады. Енді қысқа тұйықталу заңы бойынша бізде ол электр қозғауыш күшті кішкентай r-ға, яғни ішкі кедергіге бөлгенге тең болады дейміз, ішкі кедергі. Енді бізде ішкі кедергі жоқ. Ішкі кедергіні табу үшін толық тізбек үшін Ом заңын жазамыз. Ол I эпсилон бөлінген R плюс R дейміз. I-ымыз 0,101-ге тең, эпсилон 1,1-ге тең, 108-ге тең, қосылған R. Енді мына жерде 108 қосылған R-ың сенде 110-ға тең болуы керек. Неге? Себебі 1,1-ді 0,101-ге бөлетін болсақ, ол 110 береді. Сонда R тең болады 2 Ом дейміз. Әрі қарай орнына қоямыз. Сонда қысқа тұйықталу бізде эпсилон, яғни 1,1-ді бөлеміз 2-ге, шығады 0,55 шығу керек. 0,55 амперге тең болады екен. Бұл бізде С жауабына сәйкес келеді. Жақсы. Әрі қарай кеттік. Келесі. Нөмір 6. Фотоэффектке арналған Эйнштейн теңдеуі, яғни H-ню тең HO қосылған mv квадрат түрінде берілген. Осы теңдеу қандай заңға негізделген? Фотоэффект үшін энергияның сақталу заңы, фотоэффект үшін импульс моментінің сақталу заңы. Енді импульс моментінің сақталу заңына никак келмейді. Ол жақта импульс моменті М дельта Т, J көбейтілген эпсилон деген сияқты нәрселермен кетіп қалады. Ол никак келмейді. Импульстың сақталу заңы емес, моменттің сақталу заңы да емес. Зарядтың сақталу заңы енді ол Q-ға қатысты. Әрине бұл жерде энергияның сақталу заңы. Енді энергияның сақталу заңына қатысты неге дейтін болсаң, мысалы mv квадрат бөлінген 2 деген бізде джоуль емес па? Джоуль деген ол энергияның өлшем бірлігі, дұрыс па? Сондықтан энергияның сақталу заңы деп айтуға болады. Енді энергияның сақталу заңына негізделген тағы да бір заңдылық бар бізде. Әрине ол көп. Мен соның бірі, мысалы термодинамиканың бірінші заңы энергияның сақталу заңына негізделген. Сақталу заңына негізделген. Мынау термодинамиканың бірінші заңы жалпы бізде. Q тең дельта U плюс А деген секілді. Жақсы, сұрақ жоқ деп ойлаймын. Әрі қарай нөмірі 7. Электролитік ваннадағы ерітінді арқылы 2 милли емес 2 мега дейді мына жақта. Мега кулон заряд өткенде катодта бөлінетін алюминийдің массасы.
Енді массаны анықтау үшін біз алдымен электролит заңын пайдаланамыз, немесе Фарадейдің заңы деп айтамыз. Фарадейдің бірінші заңы, ол кішкентай Q көбейтілген. Так, мынау не болып кетті? Кішкентай Q көбейтілген К болады. К деген бұл бізде электрохимиялық эквивалент, ол тұрақты шама. 2 10-ның 6 дәрежесін көбейтеміз 93 10-ның минус 9 дәрежесіне, сонда 186 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм болады, немесе 186 грамм болады. Дұрыс д болады дейміз. Сұрақ болмаса, әрі қарай нөмір 8-ші тапсырмаға назар аудардық. Дейді бұлай, енді мына тапсырманы өзім құрастырған тапсырмамен, мен құрастырған тапсырма жаңағы ұтуының сайтынан алынған. Дейді бұлай, график бойынша шойын мен болаттың магниттік өтімділіктерінің қатынасын анықтаңыз. Магнит өтімділігі, яғни бізде ол мю, магниттелуші өрістің индукциясы, яғни магниттеуші деп те қарастырылады. Мынау міне, бұл бізде B0 болып табылады. Енді бізде болатта шойында бұл ферромагнитке жатады, яғни олардың магниттік қасиеті өте жоғары. Және олардың жаңағы мюі бірден өте үлкен болу керек. Сендер оны білулерің керек. Мюі бірден үлкен. Бұл ферромагниттер. Болатта шойын, енді темір ғой, енді былай айтқанда. Темір, никель, кобальт, шевролет емес, бірақ элемент, кобальт және галладиний деген бір элементтер осы ферромагнитке жатады. Енді қараңдар, бізде жалпы мынау магнит өтімділігін бұл B бөлінген B0 деп анықтаймыз. Енді осы жерде B дегеніне, B0 дегеніне. B дегеніміз заттың ішінде пайда болатын магнит өрісі, ал B0 дегеніміз ол сыртқы магнит өрісі болып табылады. Так, енді қара, бізде сыртқы магнит өрісі 2 миллитесла деп беріп қойған бізде. Сол кезде мына шойындағы магнит өтімділігі 0,8, индукция векторы, ал болаттағысы бізде не болып тұр? Мына жерде міне 1,4-ге тең болып тұр. Дұрыс па? Енді бізге болатты шойынға бөлдеп тұр екен ғой. Болат бөлінген шойын дейік. Енді мюдің формуласы жалпы V бөлінген B0 дедік қой. B-міз міне болаттікі, болаттың ішіндегі, және B0 бөлінген B шойын бөлінген B0. Мына жерде B0 мен B0 қысқарып кетеді. Негізі B0 мен B0 қысқарып кетеді ғой, неге берді деген сұрақ сенде туындап қалуы мүмкін. Бұл жерде бізде мынау магниттелу тура пропорционал емес екенін ескересің. Мысалы, 1 миллитесла болған кезде сыртқы магнит өрісі, ол жерде мәндері басқаша болып тұр, байқадыңдар ма? Сондықтан бұл жерде нақты мына деп айтуға келмейді. Бұл сыртқы магнит өрісін алып тастаған кезде олардың магниттелу басқаша кетеді, гистерезис сызығы деп айтылады. Сондай моменттер бар екенін ескересіңдер. Так, сонымен болаттыңкі мына жерде 1,4 тесла болып тұр, ал шойынныңкі 0,8 болып тұр. Сол 1,4-ті 0,8-ге бөлетін болсақ, шамамен 1,75 шығатын шығар, 1,75 шығу керек. Дұрыс, сонымен С болу керек деп ойлаймын. Так, на всякий случай калькуляторымызға салып жүре салайықшы. Кейін біреулер қатесін тауып жатса ұят болар. 1,175. Жақсы. Енді бұны бір адам көрмейді ғой. Жүздеген мыңдаған адам көреді. Пайдасын тигізеді деген ниеттемін. Сонымен дұрыс С болды. Ары қарай кеттік. Келесі нөмірі 9-ші тапсырма. Так, енді мен мынандай бір нәрсе айтайыншы. Осы бізде оқыған Ғайза деген оқушымыз бар. Сентябрьде бастады курсты. Және мамырда аяқтады. Басында бал 16 бал. Негізі 10 класста курс оқыған екен. Бірақ 16 балмен бастады. Кейін міне 48 балға дейін көтерілді. Яғни 3 есе көтеріп тұрды. Физикадан 48 бал алу, это айтайын сендерге өте қиын.
өздерің де көріп жүрген шығарсыңдар, тапсырып жүрген шығарсыңдар. 30-ға жетудің өзі қиын, 40-қа жету одан да қиын, ал 40-тан асыру тіпті қиын. Жоғарылаған сайын, планка жоғарылаған сайын негізі қиын болады. Басында ол 30-ға жеткізіп алу оңай, ал ары қарай көтеру ол қиындық туындатады. Бірақ адамның істеген адам істейді деген бар ғой, қолынан келді, демек сенің де қолынан келеді. Бірақ әрине өз дайындығының да әсері бар, но бірақ бізге дұрыс жоспар беру, дұрыс тапсырма беру, дұрыс бағыттап отыру ол біздің міндетіміз. Және біз сол міндетті орындадық деп ойлаймын. Және сол адамның істеген адам істейді деп айттым ғой, сен де бұл нәтижеге жете аласың. 2 айда бізде курс бітіріп шыққан оқушылар болды. Интенсивный өзі оқып, қосымша. Біз енді 6 айлық курс десек, ол тез оқып, сонымен өзінің жаңағы балын алып шыққан тұғын. Міне, нәтижені қалай алғанын білгің келсе, осы номерге хабарлассаң болады. Қалай екен түсіндіріп беретін боламыз. Жаңа да айтып кеттік, сендер үшін арнайы жаңағы жеңілдікпен 120 мыңдық курсымызды ұсына аламыз. Жақсы оқушылар, ары қарай кеттік. Нөмірі 9-шы тапсырма. Мынау да менің тапсырмам, өзімнің салған суретім. Таним ғой суретімді. Суретте дененің жинағыш линза көмегімен алынған кескіні бейнеленген. Жинағыш линза, міне мынау көріп тұрсыңдар. Енді бұл жерде мен қатты есепті қиын тапсырма алған жоқпын. Әр тор 1 сантиметрге тең болады десек, линзаның сызықтық ұлғайтуы дейді. Енді сызықтық ұлғайту гамма деген әріппен белгіленеді, және ол бізде F бөлінген D болады, немесе кескіннің биіктігін бөлеміз дененің биіктігіне. Келісесің ғой? Мынау бізде дене, анау кескін. Енді бұл жерде ар төркөз неге тең деп айтылған? 1 сантиметрге тең деп айтылған. Значит, дененің биіктігі бізде 3 сантиметр. Ой, мынау не болып кетті? Қазір 1 минут. Шимай болып кетіп жатыр ғой. Так. Бізде дененің биіктігі 3 сантиметрді, ал кескіннің биіктігі бізде 5 клетка, 5 сантиметр болып тұр. Демек 5-ті 3-ке бөлетін болсақ, 1/67 деген санға тең болады. Дұрыс жауап сонда D болады екен, яғни ұлғайтуы 1/67-ге тең. Енді әрине бұны мынау арқылы да өрнектеуге болады. Ешқандай проблема жоқ. Жақсы, нөмір 10-шы тапсырма бізде былай дейді. Дененің тыныштық массасы, яғни М0 0,2 килограммға тең. Егер дене 0,6 с жылдамдықпен қозғалса, онда оның массасы неге тең болады? Енді біз білеміз, арнайы салыстырмалық теориясы бойынша бізде масса артатын, яғни мына 1 минус v квадрат бөлінген с квадрат, оны кейбірде гамма деп те айтып жатады. Сол бізде жаңағы бөлімінде болатын ескересіңдер. Сонда М0 дегенің сенде 0,2 болады. Ал мына 1 минус v квадрат с квадраттан 0,8 шығады. Орнына қойып көрсең болады, мынаны алып мына жерге қойып көрсең болады, 0,8. Сонымен бізде 20 граммды бөлеміз 0,8-ге шығады 25 грамм шығу керек. Немесе 25 оның минус 3 дәрежесі, 2,5 оның минус 2 дәрежесі деген жауап бар екен. Енді бұл жерде егер сен мысалынан көбейтіп қоятын болса, мына жауап шығып кететінді ескересің. Басқа жауаптар келмеу керек. Дұрыс жауап Б болады. Келесі нөмірі 11-ші тапсырма бізде былай дейді. Электромагниттік толқында электр өрісі кернеулік векторы электромагниттік толқынның таралу бағытына перпендикуляр. Оны білесіңдер. Біреуі міне кернеулік, мысалы былай не қылатын болса, электр өрісінің кернеулігі біз енді былай саламыз ғой, x, y, z. Мысалы мынау y өсіне тербеліп жатыр ма? Ал жаңағы магнит өрісінің несі былайынан тербеледі. Және олар бір-біріне мына жерде перпендикуляр болады. Дұрыс па? Мынау Б, магнит өрісінің индукция векторы. Енді магнит өрісінің кернеулігі деп айтады, оны H анау жоғары физикада өтіледі. Так, енді қара. Бұлар бір-біріне перпендикуляр. Енді соны дәлелдейтін құбылыс ол әрине поляризация. Поляризация дегеніміз бізде
мынау жарықтың көлденең толқын екенін дәлелдейтін құбылыс. Ана очкилер бар ғой, полароид деп жазылып тұрады. Полароид деп. Сол очкилерді кисеңдер кәдімгідей көзің дем алып қалады, әсіресе ана жүргізушілерге. Сол бізде поляризация құбылысына негізделіп жасалған екен, оны ескересіңдер. Так, интерференция деген ол қабаттасу нәтижесінен күшею немесе әлсіреу. Бұл бізде интерференцияға қатысты мысалдар бар. Сабынның көпіршігі, басқа деген секілді. Анау кемпір қосақтың мұнай бетіндегі, су бетіндегі мұнайдың қалдығы бар ғой, бензин төгіліп қалады, осы жерде әртүрлі түске болады, сол интерференция болып табылады. Ал дифракция дегеніміз ол орағытып өту. Орағытып деген айналып өту. Бұған байланысты, дифракцияға байланысты бізде дифракциялық тор бар, дифракционная решетка. Дисперсия деген ол бізде ақ жарықтың спектрге жіктелу немесе заттың сыну көрсеткішінің оның жаңағы несіне тәуелділігі, толқын ұзындығына немесе жиілігіне тәуелділігі. Окей? Дисперсия деген негізі мысал ол кемпір қосақ. Ең мысалы кемпір қосақ. Пирамида, призмадан да алып жатады. Поляризация деген негізі бізде С деген құбылыс сол жаңағы перпендикуляр екенін дәлелдейді. Әрі қарай нөмір 12-ші мысал бізде былай. Бастапқы жылдамдығы 10 метр секунд болатын дене горизонталь лақтырылды. Шу қашықтығы егерде 10 метр, шу қашықтығын L деп ала салайық. Егерде 1200 метр дейтін болсақ, онда оның түсу уақыты қандай дейді бізден? Түсу уақыты қандай? Ол x, y осіне қатысты алынады, яғни x оси, y оси. Денені біз горизонталь бағытта былайынан лақтырдық. Дұрыс па? Горизонталь бағытта ол бүйтіп барып, не қылды? Құлады. Мына жерге құлады міне. Енді оның шу қашықтығын енді әрине былайынан алады, L дейді. Мына жерден мынаны біз H дейміз. Енді қараңдар, бізде мынау V0 бар ғой. V0 ол бізде V0x-қа тең. Және V0x-ің сенде Vx-ға тең. Неге? Себебі бастапқы жылдамдық кезінде бізде ол горизонталь лақтырылды ғой. Мынаның V0y-і 0-ге тең болады. Vx бізде барлық уақытта тұрақты болады, ол өзгермейді. Сондықтан L-ді тапқан кезде біз Vx көбейтілген T дей саламыз. А Vx-іміз бізде V0-ға тең екенін ескеретін болсақ, онда мынаны L бөлінген Vx дей саламыз. Яғни 1200-ді бөлеміз 10-ға шығады 120 секунд. Дұрыс жауап әрине С нұсқасы болады. Сұрақ жоқ. Әрі қарай 13-ші тапсырма. Бөлмедегі ауаның салыстырмалы ылғалдылығы 94%. Ал болсын. Кестедегі ақпаратты пайдаланып, ылғал термометрдің көрсеткішін анықтаңдар. Бұл бізде психрометрлік кесте деп айтылады. Кейбір оқушылар түсінбей қалуы мүмкін, бұл не нәрсе? Дым қиындығы жоқ, психрометрлік кесте. Бізде психрометр деген құрал бар, оның екі термометрі болады. Мына жақта бізде ылғал термометр деп айтамыз, оның төменгі жағына марле оралады да суға батырылып қояды, сол үшін ол ылғал болып тұрады. Екіншісі құрғақ термометр, ол ауаның жағы температурасын анықтауға арналған. Енді бізден сұрап жатыр, салыстырмалы ылғалдылық 94% болса, енді мына жерден 94% іздейміз. Бұл 94% бізде бір-ақ жерде кездескен екен. Әдетте бізде негізі температураны біреуін беріп қояды. Мына жерде 94 деген вообще кездеспегендіктен 94-ті ғана аламыз, бір-ақ жерде тұрғандықтан. Енді айтады, ақпаратты пайдаланып ылғал термометрдің көрсеткішін анықтаңдар. Ылғал термометр дегеніміз не? Бізде жалпы айтып кеттік қой, ылғал құрғақ деп. Мына жерде жазып тұр, кестенің өзінде жазып тұр, құрғақ термометрдің көрсеткіші деп. Ол 30 градусқа тең. Және температура айырымы деп тұр. Қара, құрғақ және ылғал термометр көрсеткіштерінің айырымы. Сонда қара, бізде құрғақ 30-ды көрсетіп тұр ғой. Так. Температура айырымы 3 градус деп тұр міне. Енді бізден сұрап жатқаны ол ылғалдың температурасы қандай? Енді ылғалдың температурасы әрине ол төмен болады. Құрғақтан жоғары болып кетуі мүмкін емес. Оған тең болуы мүмкін, бірақ жоғары болып кетпейді ғой. Ылғалды. Сонда мынау дельта Т дегендерің ағайындарым, ол құрғақ азайтылған ылғалды болады. Сонда бізде ылғалдымыз 30 азайтылған 3, яғни ылғал термометрдің көрсеткіші болады 27 градус дейміз. Дұрыс жауап әрине Б нұсқасы болады.
мына жерде 33 деп қате қосып қойсаң 33 кетіп қалады, ал құрғақтікі бізде 30-ға тең, енді 28 алдына салған ғой. енді әрі қарай кеттік оқушылар. Нөмірі 14-ші тапсырма былай дейді: поршын астында орналасқан цилиндрдегі екі атомды идеал газды тұрақты қысымда қыздырғанда газ 400 джоуль жұмыс атқарды. Газға берілген жылу мөлшері қандай? Ең бірінші ақпарат оқушылар, ол мынандай: бізде газымыз екі атомды және изобаралық. Енді изобаралық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңын жазатын болсақ, дельта U плюс А. Енді дельта U дегеніміз ол 2-ден 5 болады. Именно екі атомды болған соң ньюер дельта Т. Ал А дегеніміз ол П дельта В. Бірақ именно изобаралық процесс кезде П дельта В-ның орнына біз ньюер дельта Т-ны қоя аламыз. А мынау бізде А-ға тең ғой. Енді П дельта В ғой. Значит, мынау да А-ға тең деген сөз. Сонда қара, Q тең дельта U дегенді біз 2-ден 5 А дейміз. Қосылған сама собой А, сонда 2-ден 7 А болады. Немесе 2-ден 7 көбейтілген 400 болады. Сонда мына жақтан бізде 1400 дж деген жауап шығады. Енді мынандай бір нәрсе. 1400 дж. В деген жауап шықты. Енді мынандай нәрсе. Егер мына жерде сен сәл дұрыс алмайтын болсаң, мысалы 2-ден 3 бір атомды деп алып қоятын болсаң, немесе мына жерде 2-ден 5-ні ұмытып кететін болсаң, онда басқа жауаптар шығып кетеді. Мына жерде сәл жауаптармен сәл жұмыс істеу керек екен. Енді никак бұл жерде С деген жауаптар келмейді ғой. Мысалы мен мына жерге 1000 деген жауапты қосып қоятын едім деген секілді да. Сонда оқушылар қаталасып, шаталасып кетуі мүмкін екен. Жақсы, әрі қарай кеттік. Нөмірі 15-ші тапсырма. Радиостанция ұзындығы 40 метр болатын толқын шығарады дейді. Станция генераторының тербелмелі контурының индуктивтілігі оның -4 дәрежесі Генри және оның сыйымдылығы. Конденсатордың сыйымдылығы ғой, енді бұл жерде тербелмелі контурының сыйымдылығы деп айтқан сәл дұрыс болмайды. Конденсатордың сыйымдылығы деп айтайық. Енді бізде толқын ұзындық электромагниттік толқын тақырыбына байланысты С көбейтілген Т-мен анықталады. Бұл жерде С дегеніміз жаңағы электромагниттік толқындардың вакуумдегі жылдамдығы. Енді Т дегеніміз ол бізде әрине период, яғни жаңағы тербелмелі контурда шығаратын электромагниттік толқындардың периоды. Ол Томсон формуласы арқылы 2π түбір асты L-сімен анықталады. Енді сыйымдылықты табу керек қой бізге. Енді екі жақты квадраттаймыз. Сонда лямбда квадрат, С квадрат, 4π квадрат, L көбейтілген С болады. Мынасы мен анасына шатастырмаймыз. Кішкентай С жылдамдық, үлкен С сыйымдылық. Сонда үлкен С-ін табатын болсақ, лямбда квадрат, С квадрат, 4π квадрат көбейтілген L болады. Лямбданың квадраты 40. Так, С квадрат бізде 9, 10-ның 16 дәрежесі деп жаза берем. 4. Пи квадратты 10 деп ал деп сендерге подсказка беріп тұр. 10-ның -4 дәрежесі, сонымен намен қысқарып кетеді. Дәреже бізде болады, так, 10-ның -12 болып шығады үстіне. Фарад ол және 40 бөлінген 9. 40-ты 9-ға бөлетін болсақ, шатаспасам 4-те 4 шығу керек. 4 деп кете береді. Немесе 4-те 4 пикофарад дейміз. Дұрыс жауап әрине А нұсқасы болады. Қалай былай, нормальный ма есептер? Негізі былай қатты бір күрделі есепке әлі жолыққан жоқпыз. Түзу өткізгіш бойымен 5 ампер тоқ өтеді дейді. 5 ампер тоғы батыр. Өткізгіштен бұны R деп ала береміз. Қашықтықты 5 сантиметр қашықтықтағы 5 оның -2 магнит өрісінің индукция модулі қандай? Бұл түзу токтың айналасындағы магнит өрісі деген тақырып. Мысалы мынандай бізде өткізгіш бар, I деген тоқ күші бар дейік. Енді осының айналасында бізде магнит өрісі бар ғой, оны моңғол ережесі арқылы анықтаймыз. Дұрыс па? Міне былай айналдырамыз. Келісесіңдер ғой, былай айналдырамыз. Так, енді қара. Осы жерде бізде магнит өрісі, яғни жаңағы неміз өзгеріп отырады. Мысалы былай айналып отыр ғой, міне.
b. Енді бұл жерде түсінікті, қашықтық ұлғайған сайын бізде магнит өрісі азаяды ғой. Иә, вот енді сол b-ны анықтау керек. Енді бұл жерде мынау b деп қойсақ, мынаны a нүктесі дейік. Сонда a нүктесіндегі индукция векторын анықтау үшін бізде мынандай формула бар. 2π Так. Кешірім сұрайым. Так, астында 2πr, үстінде μ нолевой I деген. Енді бұны негізі биосавар Лаплас заңы деп те түсіндіріп жатады. Сендер оны мектеп қабырғасында өтпейсіңдер. Жалпы бірақ мынау индукция векторының формуласы бар. Так, μ нолевой, μ енді бізде айтылмаған, демек ол бірге тең деген сөз. I бізде тоқ күші 5 ампер, 2π бар, және R бізде 5 оның минус 2 дәрежесі. Сонда не болып кетті? Пи мен бит қысқартамыз ба? 5 пен 5-ті қысқартамыз ба? 2 оның минус 7 ғана қалды ма сонда? Тесла? Дәреже, минус 7 емес, минус 5 қой. Минус 5 Тесла. Дұрыс д болу керек, Басқа жауап келмейді, нақты жауап. Так, енді қараңдар, бұл дөңгелек тоқтық қой. Ал бізде мынандай деп айтуы мүмкін, шеңбер тәрізді тоқ берілген, мысалы мына жақтан келеді, тоқ былайынан айналып жатыр. Допустим. Тоқ былайынан айналып жатыр. Енді дәл осының ортасындағы жаңағы индукция векторын тап деуі мүмкін. Бұл жерде оң қол ережесін пайдаланамыз, яғни мысалы мына жерде индукция векторы әрі қарай бағытталған, енді соны санмен дегенде бұл жерде 2r болады, бұл жерде пи пайдаланбайды. Себебі әр жағдай үшін әртүрлі. Мынау түзу тоқта, дөңгелек тоқта және соленоидта бізде әртүрлі болады. Оны еске түсіріп өздерің қарап аларсыңдар деген ойдамын. Келесі 17-ші тапсырмаға келдік. Дейді былай, массасы m болатын шар v жылдамдықпен қабырғаға абсолют серпімді соқтығысады. Суретті қараңыз. Шардың қабырғамен әсерлесу уақыты дельтасы соқтығысу кезінде шарға әсер ететін орташа күш. Сурет қайда? Ұмытып қалдым суреті қайда екен. Так, енді давайте мен примерно суретін салайын. Примерно суретін салайын қазір. Ол бізде былайынан еді, шатаспасам. Доп келеді былайынан. В деген жылдамдықпен келеді, и былай шағылады. Қайтады, Вот. В деген жылдамдықпен қайтады, мына жақ бізде қабырға. Мынау сұрақ бар ғой, нағыз ұбыда кездесті ғой деймін, шатаспасам. Біраз оқушы қадаған ғой. Енді мына жерде бізде бұрышты беріп қойған альфа деп, мына бұрышты беріп қойған. Енді бізде масса берілген, В берілген. Так, қараңдар. Мынау бізде В1 дейік, мынаны В2 дейік. Және ол абсолют серпімді соқтығысқанда мынаны В дейтін болсақ, мына В2-міз бар ғой, минус В болады. Неге минус В болады? Себебі оның бағыты қарама қарсы болып тұр. Жақсы ма, мынау В2, мынау В1. Бағыты қарама қарсы болады. Енді бізде әсер ететін орташа күш деп айтылады. Бірақ біз В-ның еще X өзіндегі проекциясын аламыз. Мынау В болып тұра берсін, міне. Так, мен мына жерде бір-екі жерде удалить етіп жүрейінші, что-то. Так. Енді қарам. Бізде мынаның қабырғаға перпендикуляр соғылған жағдайды қарастырамыз. Яғни мынаның X осіндегі проекциясын аламыз. Vx деп аламыз. Хорошо? Вот. Енді мынау күш импульс мен дене импульсын өзара теңестіретін еді ғой, естерінде болса. Мынау күш импульсын туғызады, ол әрине дене импульсы деген секілді. Міне. M дельта V, F дельта T деп. Соқтығу уақыты берілген, әсерлесу уақыты берілген. Так, енді дельта V деген не ол? Дельта V деген әрине ол бізде V2 минус V1. Мына жаққа сызылып кетті. V2 минус V1. Так, енді қараңдар. Бізде V2-міз және V1-міз алдында минусы бар. Сондықтан мына жақтан 2V болып кетеді. Минус 2V болады. Енді бірақ оған біз мән бере қоймаймыз. Минус 2V болады.
Так, сонда мынау дельта v-ның орнына қойдық, бірақ біз vx-ті ескереміз. Vx алуымыз керек мына жерге. Хорошо? mv емес, x-ті аламыз. Так, сонда енді vx деген не айтпақшы? Сонда бізде мынандай үшбұрыш пайда болды ғой, қараңдар. Мынау бізде v1, мынау бізде альфа, мынау бізде не? Мынау vx. Сонда vx-тің v1-ге қатынасы, қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы бізде синус альфаны береді. Сонда vx тапқан кезде ол v1 көбейтілген синус альфа болады. Сонда мына vx-тің орнына біз v көбейтілген синус альфаны қоямыз, и осы жерден f-ті табамыз. Сонда f тапқан кезде m 2v синус альфа бөлінген дельта-т болады. Мен суретін дұрыс салдым деп ойлаймын, сурет жоқ екен мына жерде. Сонымен 2mv синус альфа ғой, 2mv синус альфа бөлінген дельта-т. Егер суретім менің қате кетсе, қате кеткен жоқ деп ойлаймын. Анау уже альфа мысалы бірақ жоқ, қате кеткен жоқ, скорее всего осы болу керек. Сонымен дұрыс жауап осы болды. Әрі қарай кеттік оқушылар. Келесі нөмірі 18-ші тапсырмаға келдік. Изобаралық процесс кезінде газ температурасы 100 кельвинге артып, газдың температурасы 100 кельвинге артады дейді. Дельта-т көлемі 20%-ға ұлғайды. 20%-ға ұлғайды деген 0,2 P0 деп жазуға болады. Немесе бар ғой, P2 тең мынау неге бүйте берді? 1,2 P1 дейміз. Жақсы ма? 1,2 P1 дейміз. Так, енді газдың бастапқы температурасы қандай, бізден T0-ді сұрап жатыр екен. Изобаралық процесс үшін бізде формула P бөлінген T тең конст. Немесе P2 P1 T2 T1. P2 1,2 P1-ге тең бөлінген P1 тең болады. T2 дегеніміз ол T1 қосылған 100 бөлінген T1 дейміз. Так, P1 мен P1-ді қысқарттық, ары қарай орнына қойдық. 1,2 T1 тең T1 қосылған 100, 0,2 T1 тең 100, T1 тең 500 кельвин болады. T2 бізде T1, T2 разница жоқ. T0, T1 разница жоқ. Сонымен 500 кельвин болды, бірақ 500 кельвин деген жауап жоқ. Ол цельсиймен 227 цельсий градус болады. Жақсы, әрі қарай кеттік. Келесі тапсырма бізде нөмірі 18-ші тапсырма екен. Айтады бұлай. Иінтіректің кіші иіннің ұзындығы, яғни L1 деп алайық, 0,2 метр дейік, ал ұзынның иіні бізде 0,5 метр дейік. Иінтіректің кіші иініне, значит, F1 8 ньютон күш түсірілген болса, иінтірек тепе-теңдік болу үшін үлкен иінге түсірілетін күштің шамасы қандай? Енді F1 L1, F2 L2 дей салғанымыз дұрыс болатын шығар, е? Бұл жерде F1 8, L1 0,2, F2 белгісіз, L2 0,5. Сонда F2-ні табатын болсақ, 1,6-ны бөлеміз 0,5-ке шығады 3,2 ньютон. Дұрыс жауабы әрине D деген жауап болады. Әрі қарай кеттік. Келесі 20-ші тапсырмаға назар аударайық. Идеал тербелмелі контурдағы зарядталған конденсаторға сыйымдылығы тура сондай зарядталмаған конденсатор параллель жалғанған дейді. Осы кезде тербелмелі контурдағы тоқ күші қалай өзгереді? Тоқ күшінің амплитудасы өзгермейді, екесе артады, екесе кемейді, біраз екесе кемейді дейді. Так, ең алдымен бізде бұл жерден тербелмелі контур болған соң біз ненің формуласына назар аударайық. Энергияны сақтау заңына назар аударайық. Так, міне былайынан болады, е? Qmax квадрат, екісі Li max квадрат бөлінген 2 деген секілді. Енді өшеден I мен I-ды қысқартатын болсақ, бізде I max-тың өрнегін аламыз. Ол Qmax квадрат бөлінген LC болады. Бұл бастапқы жағдайда. Енді бізде айтады, бізге конденсаторға тағы да сондай конденсатор жалғау керек дейді.
Демек мынаның сыйымдылығы с болса, мынаның кісі болады. Сонда жалпысы бізде 2с болып кетеді ғой. Енді сыйымдылығы артатын болса, онда I кемейде. Сонда бізде I max мынау 1 десек, мынау 2 болсын. Q max квадрат L 2с болып кетеді. 2с болады. Нәтижесінен ол бізде I max бөлінген түбірасты 2 болады. Яғни бізде түбірасты 2 есе кемейді деген жауап дұрыс болады екен. Дұрыс жауап әрине Д нұсқасы болды. Келесі. 21-ші тапсырма. Радиоактивті сәулелерді зерттеу барысында магнит өрісінде ауытқымайтын бөлшек қалай анықталады? Ауытқымайтын бөлшек анықталды дейді. Гамма сәулелердің магнит өрісінде ауытқымау себебі. Так, біз енді альфа, бета, гамма дедік қой. Альфа деген ол оң зарядталған гелий, 2d4 гелий атомдары. Бета деген ол теріс зарядталған электрондар ағыны. Электрондар, мынау теріс зарядталған. Мынау оң зарядталған, е? Вот. Яғни заряды 0-ден үлкен, заряды 0-ден кіші деген секілді. Ал гамма дегенде, гамма деген ол өте жылдам қозғалатын фотондардың ағыны болады. Ал фотондардың бізде заряды жоқ. Оны ескересіңдер, фотондардың заряды жоқ. Демек, оған Лоренц күші әсер етпейді. Бұл жерде магнит өрісінде ауытқитын, не үшін ауытқиды? Себебі оған Лоренц күші әсер етеді, мысалы. Лоренц күшінде BQV деген формула, міне, синус альфа. Енді қара, бізде фотонның заряды жоқ қой. Сондықтан оған әсер ететін Лоренц күші 0-ге тең болады, міне. 0-ге тең болады. Демек ауытқымайды. Сонда бұл жерде массасы ең үлкен электр заряды жоқ деген дұрыс жауап болады. С деген нұсқа болады. Келесі 22-ші тапсырма былай дейді. Шеңбер жасай орналасқан тоқ көздерін шеңбердің кез келген диаметрлерімен екі бөлікке бөлгенде нүктелер арасындағы потенциалдар айырымы қандай болады дейді. Так, бізде 10 не берілген екен? Тоқ көзді берілген екен. Тоқ көзі 10. Енді кез келген екі нүктені алайық. Бірақ бұл жерде ескеретін жағдай диагональ арқылы өту керек. Диагональ арқылы өту керек. Вот. Енді бұл жерде бізде потенциалдар айырымы неге тең дейді? Мысалы, мынау Б деген нүктелер болсын шеңбердің бойындағы. Сонда потенциалдар айырымы бізде фи А азайтылған фи Б деген секілді. Вот. Енді біздің жағдайда мысалы А нүктесіне қатысты және Б нүктесіне қатысты так А нүктесі мен Б нүктесінің арасында ештеңе жоқ қой бізде. Демек олардың потенциалдары өзара тең емес пе? А мен Б-ның арасында ештеңе жоқ қой. Демек потенциалдар айырым сәйкесінше 0-ге тең болады. Дұрыс жауап А болады? Дұрыс жауап А болады. Жақсы оқушылар, ары қарай кеттік. Келесі нөмірі 23-ші тапсырма. Оқушы математикалық маятниктің көмегімен еркін түсу үдеуін анықтау тәжірибесін жасады және еркін түсу үшін мына өрнекті қорытып шығарды дейді. Енді математикалық маятниктің тербеліс периодын жазайық. 2π түбірасты LG. Осы жерден біз қазір екі жақты квадраттап жібереміз. Так, 4π квадрат L бөлінген G болады. Осы жерден G табатын болсақ, 4π квадрат L бөлінген T квадрат болады. 4π квадрат L бөлінген T квадрат. Дұрыс жауап бізде С нұсқасы болады екен. Еркін сөйлеу анықтауға болады екен дейміз. Жақсы, 24-ші ауа ылғалдылығын өлшейтін құрал. Енді ауа ылғалдылығын өлшейді деген нәрсе сәл дұрыс болмайды. Анықтайды десек, кішкене сәл дұрыс болады. Неге деген сұрақ туындайды. Неге мен сөзге неғып жатырмын? Себебі бәрі ауа ылғалдылығын өлшеу, ол мысалы сызғышпен өлшеу. Мысалы, массасын өлшеу деп айтады. Сызғышпен өлшеген сен тура өлшейсің, ал бұл жерде анықтайтын құрал десе сәл дұрысырақ болатын шығар. Есептеуге арналған құрал, анықтауға арналған құрал десе. Енді әрине бұл жерде психрометр ғой, бірақ психрометрде нақты ауа ылғалдылығы жазылып тұрмайды.
ол жерде ылғал термометрмен құрғақ термометрдің көрсеткіші жазылып тұрады. Сөйтіп соны аласың, одан кейін олардың айырымын аласың, одан кейін кестеге қарап барып анықтайсың. Сондықтан прямой өлшей алмаймыз, сол үшін өлшейді дегеннен сәл дұрыс болмайды. Так, енді қараңдар, мен тоқталып кетейін. Ареометр деген не? Бұл сұйық тығыздығын анықтайды. Тығыздығын анықтайды. Динамометр күшті өлшейтін құрал. Спидометр жылдамдық қой, енді спид деген жылдамдық емес пе? Жылдамдықты өлшейтін құрал. Психрометр дейді. Және сонымен қатар оқушылар гигрометр дегенде құрал бар бізде. Ауа ылғалдылығын анықтауға арналған құрал гигрометр дегенде түрі бар екен ескереміз. Гигрометр бұл жерде жаңағы қаныққан, қанықпаған бу арқылы анықтайды. Жақсы, әрі қарай кеттік. 25-ші тапсырма бізде былай дейді. П нүктесіндегі заряд өрісінің кернеулігі қандай? П нүктесі бізде көріп тұрмыз. Жалпы енді бұл нүктелік зарядқа қатысты кернеулік КQ бөлінген эпсилон R квадратпен анықталады. Біздің жағдайда енді эпсилон берілмеген, Q зарядымыз -8 нанокулон. Так, енді бұл жерде бар ғой. Бізде мына нәрседе модульде екенін ескереміз ғой. Модульде екенін ескереміз. Так, эпсилон R квадрат, R деген 20-ның квадраты 0,04 болады. Тең плюс 9 мен минус 9-ды қысқартты, ғана көбейтіледі. 20. Так, 20 ма 200 ба? 200 ғой, 209-ға көбейтсек 1800 шықпай ма? Вольт бөлінген метр. Немесе 1,8 килоньютон бөлінген кулон дейміз. Абаса. Қайдан шықты? Ну ладно, мейлі. Әрі қарай кетті. Келесі. Так, енді бізде контексттік тапсырма берілген екен. Контексттік тапсырма шамалы кішкене ұзақтау екен. Енді күрделірек суреттері бар, басқа бар деген секілді. Былай дейді. Оқушы ұзындығы L жіпке массасы M жүкті бекітіп тәжірибе жасады. Жүкті ауытқытып еркіне қоя береді. Тербеліп жатқан жүк А нүктесіне келгенде секундомерді қосып 40 тербеліс жасауға кеткен уақытты өлшеді. Жіпке ілінген уақытты өлшеді деген уақытты анықтады. Мейлі. Жіпке ілінген жүктің массасын және жіптің ұзындығын өзгерте отырып тәжірибелерді қайталады дейді. Жақсы. Жіптің ұзындығын өзгертпеген екен мына жақта. Неге мәнге қараныш? Массаны өзгерткен екен. Массасын және жіптің ұзындығын өзгертпеген екен. L 1,5 болып тұр. Жақсы, ал кеттік. Үшінші тәжірибеде жіптің ұзындығын өзгерте отырып, оған сәйкес маятник тербелісінің периодын анықтады. Үшінші тәжірибеде анықтаған екен. Все, жақсы. Өлшенген L-ді ордината осінде, ал есептелген Т квадрат абсцессіне көрсетіп, тәуелділік графигін салды дейді. Міне екінші сурет. Енді айтады. Бірінші тәжірибе нәтижесі бойынша маятниктің тербеліс периоды қандай? Енді тербеліс период деген не? Тербеліс периоды ол бізде бір тербеліске кететін ең аз уақыт. Енді бізде мына жерде міне қараңдар, 40 тербеліс жасалған, барлығында міне 40 тербеліс жасалған. Так, енді уақыттарды есептейміз. Орташа уақыт бізде 99 ғой енді, 99 40-қа бөлеміз, 2,1 нәрсе шығу керек. 2,475 дейді жауабында. Дұрыс жауап, сонымен Д болады екен. Бұл жерде ешқандай проблема жоқ. Так, 27-ші тапсырма. Маятниктің толық тербеліске кеткен уақытын анықтау үшін санауды бастау нүктесі. Толық бір тербеліс жасау керек қой. Енді бізде А нүктесінен бастап есептедік қой. Дене тербелісі С нүктесіне жеткен мезетте бір тербеліс деп айта алмаймыз. Дене А нүктесіне жеткен мезетте Б нүктесіне өткен мезетте деп айта алмаймыз. Кері бағытта Б нүктесіне өткен мезетте деп айта алмаймыз. Яғни А нүктесінен бастады деп айтылған мына жерде қараңдар. Тербеліп жатқан жүк А нүктесіне келгенде секундомерді қосты деп тұр ғой. Значит, оған бір тербеліс деген ол Адан шығып Аға қайтып келу керек. Яғни мынадан шығып, міне былайнан келген кезде бізде бір тербеліс болатын ескереміз. Сонымен дұрыс жауап болды. 28-ші тапсырма. Тәжірибелер нәтижесі бойынша математикалық маятник тербеліс периоды туралы оқушылар түрлі қорытындылар жасады. Дұрыс тұжырымды анықтаңыз дейді. Маятниктің тербеліс периоды жүктің массасына тәуелді емес. Так, қараңызшы, міне масса өзгеріп жатыр. 40 сол, мынау уақыт өзгерген жоқ. Дұрыс па? Сондықтан айтылатын нәрсе массаға тәуелді емес. Бұл дұрыс. Маятник тербеліс периоды жіптің ұзындығына тәуелді. Неге ұзындығына тәуелді? Себебі мына жақта міне ұзындық пен периодты қарасаңдар, бізде ұзындық артқан сайын периодты артып жатыр. Бұл дұрыс. Жүктің массасы артқанда тербеліс периоды артады. Массаны арттырғанмен период өзгерген жоқ. Бұл false. True, false.
Сонда 1 мен 2 бізде true, 3 false болады. Дұрыс тұжырым деген бізде 1 мен 2 v деген жауапқа сәйкес келеді дейміз. Жақсы, әрі қарай кеттік. Келесі бірінші тәжірибе нәтижесі бойынша еркін сөйлеуінің мәні қандай дейді. Енді біз периодты анықтап қойдық қой, 2,475 шықты емес па? Так, енді осы жерден периодтың формуласына саламыз. 2πl бөлінген g дейміз. Так, осы жерден t-ны табатын болсақ, g-ді табатын болсақ, 4π квадрат l бөлінген t квадрат болады. Бұл жерде бар ғой, барлық мәндер 9-ға 10-ға жақын екен, сондықтан енді точно есептеу керек болады. 4 көбейтілген 3-14-тің квадраты. Так, көбейтілген l бөлінген t квадрат. 2-де 475. 2-де 475. 9-да 66 шығып тұр жуықтап. Бұндай мән бар бізде, дұрыс жауап сонда d болып тұр ғой. 9-да 66 метр секунд квадрат дейміз. Жақсы. Әрі қарай кеттік оқушылар. Келесі нәрсе. Нөмірі 30-шы тапсырма дейді былай. Оқушы тәжірибелік мәліметтер негізінде тұрғызылған график туралы жасаған қорытындысы. Қандай қорытынды жасады? Мынау графикке сәйкес. Так, L бұл жерде t квадратқа тура пропорционал болып тұр. Байқадыңдар ма? L t квадратқа тура пропорционал. T-ның өзіне емес, t квадратына. Енді көрейік. Тербеліс периоды маятник жібінің ұзындығына тәуелді емес. Тәуелді. Ол уже түсінікті. Мына ұзындық көрбіңдер ме? Артыған сайын анау да артып жатыр ғой. График кез келген нүктесіне жүрген жанама еркін сөйлеуінің бағытымен бағыттас. Жанама жүргізе алмаймыз бұл жерде. Өзі түзу сызық емес пе? Сондықтан бұл дұрыс болмас. Графиктің көлбеулік бұрышының тангенсінің 4π-ға көбейтілсе еркін сөйлеуінің мәнімен шамалас дейді. Жіптің тербеліс периоды жіптің ұзындығына тура пропорционал. Периоды ұзындыққа тура пропорционал дейді. Мына нәрсе қате. Хорошо? Т квадрат. Енді қара. Графиктің көлбеулік бұрышының тангенсінің. Так, тангенс деген не ол? Тангенс деген бізде мына жер емес пе? Міне мынау альфа бұрыш болса, көлбеулік бұрышы. Тангенс деген ол қарсы жатқанның іргелеске қатынасы, дұрыс па? Бұны бізде негізі градиент деп те атайды екен кейбір жерлерде. Так, қарсының іргелеске қатынасы. Қарсы бізде L болып тұр. Іргелес ол t квадрат болып тұр. Дұрыс па? Осыны 4π-ге көбейтетін болсаң дейді, еркін сөйлеуін береді дейді. Қараңдар, еркін сөйлеудің формуласы 4π квадрат L бөлінген t квадрат. L 4π квадрат бөлінген t квадрат. Значит, бұл дұрыс жауап. Дұрыс жауап сонда с болады екен. Тағы да қайталап айтам. Тангенс дегенде көлбеулік бұрышы, міне мына жердегі бұрыш анықталады. Вот, все, қарсы жатқанның іргелес жатқанның қатынасы ретінде. Жақсы. 31-ші тапсырма бізде былай дейді. Контурды тесіп өтетін магнит ағыны 0,3 секунд уақыт аралығында 0,25 веберден 1 веберге дейін өзгерді. Значит, өзгерісі 0,75 вебер болып тұрған. Так, енді айтады. Төмендегі физикалық шамаларды тиісті мәндермен сәйкестендіріңіз. Электр қозғау индукцияланның электр қозғауыш күшінің мәні. Дельта F бөлінген дельта T. Бір-бірінен бөлесін 0,25 шығу керек. Вольт. Я? Тоқтай тұр. 25 вольт қой бәсе. Қателеспесіңдер жолай. Дұрыстап қарасыңдар. 2,5 вольт қой. Жиі қателесіп атсыңдар. 2,5 вольт. Так. Мынау сонда мынаған кетті. А1 дей салайық. Магнит ағынның өзгерісі, тауып қойдық қой, 0,75 деп міне. 0,75 B4 болды. Я? 0,75. Все. Кеттік ары қарай. Нөмір 32. Фотоэффект құбылысында Фотоэффект құбылысында жарық ағынның қарқындылығы тәуелді болатын физикалық шамалармен сәйкестенеді. Жарық ағынның қарқындылығы тәуелді. Так, тәуелсіз болатын. И ғой енді. Интенсивтілік, қарқындылық деген сол интенсивтілік.
дейміз. Интенсивтілік неге тәуелді болатын еді? Жарық ағының қарқындылығына тәуелді емес. Фототок күші, фотоэлектронның максимал жылдамдығы, фотоэлектронның минимал жылдамдығы. Енді минимал жылдамдығы деген әңгіме болмайды. Потенциометрдің көрсеткіші. Потенциометрдің кедергісі. Жоқ, потенциометрдің кедергісі никак. Сондықтан бұл жауаптар келмейді. Так, енді жалпы бізде интенсивтілік, жалпы естерінде болсын, бұл тікелей қанығу тоқ күшіне әсер етеді. Интенсивтілік артқан сайын тоқ күші артады. Сондықтан тәуелді емес. Фототоқ күші тәуелді болады ғой. Міне мынау дұрыс, міне. Б дегенге бізде 1 болады. Тағы да қайталап айтамын. Мынау И деген интенсивтілік. Бұл интенсивтілікті анықтау үшін біз мынау шайды ғой. Бүйтіп даже Нұрислам шаймаған ғой. Нұреке, даже бүйтіп сен шаймаған соң, мынау шайып жатыр, е-мая. Так, мынау бізде не, былай, мынау кішкентай W дегеніміз, ол электромагнит толқын ағынының тығыздығы, көбейтілген С дедік. Жақсы. Және анау интенсивтіліктің өлшем бірлігін сендер білулерің керек, е. Бұл енді 1 секундта 1 метр квадратқа сәйкес келетін жаңағы энергия көзі арқылы анықталады. Так, енді қарқындылығы тәуелді емес, ол максимал жылдамдыққа. Міне, мынау болады. Ада бізде 2 болады. Так, неге максимал жылдамдық интенсивтілікке, яғни қарқындылыққа тәуелді емес деген сұраққа жауап беріп жейінші. Так, бұл былай. Бізде максимум жылдамдық Vmax. Ол түскен жарықтың жиілігіне тәуелді. Сендер білулерің керек. Ашығу тең H ню. Міне, мынау фотоэффектінің формасы ол. H ню ашығу қосқан m квадрат. Сонда мынау жиілік артқан сайын жылдамдық артады. Яғни тәуелді болады деген сөз ғой. Окей, сондықтан сол нәрсені ескересіңдер. Сонымен қарқындылығына тәуелді емес, ол жылдамдық, ал тура пропорционал ол фототоқ күші болады. Кеттік ары қарай 33-ші. Массасы 150 кг арба 4 метр секунд жылдамдықпен бір қалыпты қозғалып келеді. Так. Арба 150 кг. Арба деп қойық. 4 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келеді. Так. Арбаның қозғалыс бағытына қарсы екі бала бірінен соң бірі арбаға секіріп мінеді. Егер бірінші баланың жылдамдығы 1 метр секунд, екінші баланыңкі 2 метр секунд болса, жылдамдықпен секіріп мінсе, балалардың массасын секіріп мінгеннен кейінгі жүйенің жылдамдықтарымен сәйкестендіріңіз. Екінші баланымыз, бірінші баланымыз. Так, давайте бұдан бастайық. Біз бірінші баланы мінгіз жүрейік. 50 килограммды. Бұл жерде мынандай нәрседе арбаша келе жатыр ғой. Мен мына жаққа суретін салайыншы. Арбаша дөңгелегі бар. Тачка. Так, мына жақтан бала жүгіріп келеді. Мынау былай келе жатқан, мынау былайынан келіп секіреді ғой міне. Вот. Сонда бұл жерде серпімсіз соққы деп қарастырамыз. Бір. Және жылдамдықтар қарама-қарсы болсаң, олардың импульстері де қарама-қарсы болады. Демек, бұл жерде азайтылады. Яғни арбаның жылдамдығы азайтылған M1 V1 тең болады арба қосылған M1 V штрих дейміз. Так, енді V штрихті анықтайтын болсақ, арбаның жылдамдығы 4, азайтылған M1 50 бала, бірінші бала көбейтілген 1 бөлінген M арба қосылған баланың, бірінші баланың массасы. Так, сонда 200-250 не болып кетті мынау? 600 минус 50, 550 бөлінген 200. 55-ке бөлсек 25, 27 жарым. Мынау болады. Яғни бірінші жағдайда бірінші бала мінген соң жылдамдық 2,75 метр секунд болды. Так, енді қараңдаршы, біз неге бірінші баладан бастадық? Себебі алдында айтты ғой. Бірінші бала мінді деді ғой. Біз екінші баланы бірінші мінгізе алмаймыз, ескересіңдер. Бұл жерде бірінен соң бірі мінген. Енді мынау кетіп бара жатқан кезде баратта екінші бала секіріп мінеді. Енді екінші бала секіріп мінгенді біз
уже жүйенің массасы ретінде жаңағы арба мен ненің массасын алуымызға болады. Так, енді оны екі жолмен шығаруға болады да. Мына жүйенің массасы деп уже бірінші бала бар ғой. Вот. Бірінші баламен жаңағы мынау в штрихты алуға болады. Одан кейін барып екінші баламен кезу немесе жаңағы м арба в минус м1 в1 минус м2 в2 деп те істеуге болады екен. Давайте біз енді жүйенің массасын басында білмедік деп қарастырайық. Сол үшін біз мынамен қарастырып көрейік. Не? Қара, арба минус м1 в1 минус м2 в2 болады. Уже біз екінші баланы мінгізіп жатырмыз, хорошо? Бізге айтты ғой, екінші баланы мінгіз деді ғой. м2 в2 штрих дейік. Бізге сол v2 штрихты сұрап жатыр. Сонда v2 штрихты табатын болсақ, бізде былай болайын деп тұр. Арба 154, бірінші баланыңкі бізде 50 көбейтілген 1 азайту, екеуі де алдына мінді, қарама-қарсы жағына мінді, оны ескересіңдер. Екінші бала 55 және оның жылдамдығы 2 көбейтілген үшеуінің массасының қосындысын аламыз. Неге қосамыз? Себебі екеуі де мінді ғой, секіріп мінді ғой, серпімсіз ғой. Так, сонда мына жақта 110, 50, 160, 600 азайтылған 160 бөлінген 255 болады. Бірде 73 шығып тұр, 72-де 9 ба, бір нәрсе үшін. Бірде 73 деген шығады. Мына жерде бар ғой оқушылар, сендер мына бір нәрсені ескермей қалып қателесулерің мүмкін. Сонымен А 1 Б 3 болады. Мына бір нәрсені ескермей қателесулерің мүмкін. Ол не нәрсе? Ол екінші жағдайда сендер бірінші баланың массасын есептемей қателесіп қалулары мүмкін. Яғни м арба в арба минус м2 в2 деп. Бұл жерде екі жағдайды бөлек-бөлек қарастыр деген жоқ. Бұл жерде айтты, бірінен соң бірі мінді деді. Екінші бала мінген. Хорошо, сондықтан сол нәрсені ескересіңдер, иә. Деймінен шығарып көрген жоқ. Егер екінші жағдаймен шығаратын болса, қалай болады екен өз жауабы? 55. Мен есептеп бере салайыншы сендерге, иә. Вдруг там қателесіп жатсаңдар деген ғой. Бөлінген 205. Так, 2-де 39 екен. Бірақ 2-де 39 деген жауап жоқ. Но вдруг енгізіп қойса деген сөз ғой бұл жерде. Хорошо? Сондықтан ескереміз, е? Жақсы. Әрі қарай кеттік. Келесі нөмірі 34-ші тапсырма былай дейді. Іші суға толы ыдысты бірінші суретте көрсетілгендей қалпынан, екінші суретте көрсетілгендей етіп төңкеріп қойғанда ыдыстың еденмен жанасу ауданы 10.000 есе кемиді. Физикалық шамаларды өзгеру сипаттамасын сәйкестендіріңіздер. Так, сұйықтың ыдыс түбіне түсіретін қысымы. Бізде ыдыстың сұйықтың қысымы ағайындар, ол гидростатикалық қысым, ол ρGH болады. Және бұл жерде H дегенің сұйық бағанының биіктігі біздің жағдайда. Тереңдік деп аламыз енді биіктік. Енді қараңдаршы, мына жердегі биіктік пен мына жерде биіктік өзгерген жоқ қой. Сондықтан сұйықтың ыдыс түбіне түсіретін қысымы бізде өзгермейді. Ол қалай бізде бар ғой, мысалы мынандай ыдыс болсын. Мынандай ыдыс болсын. Егер су екеуінде бірдей болса, онда қысым бірдей болатынын ескереміз. Сондықтан бұл жерде мынау өзгермейді болады. Екінші жағдайда ыдыстың еден түбіне түсіретін қысымы. Давайте мынаның ауданы S1 болса, мына жердің ауданы S2 болсын, ол 10.000 есе азайды ғой, дұрыс па? Енді бұл жерде ыдыстың еден бетіне түсіретін дейді. Енді ыдыстың ауданы дегенде біз уже қатты дененің қысымы ретінде қарастырамыз. F бөлінген S. F бізде өзгермейді, бұл тұрақты. Ал S бізде кеміді. Қанша есе кеміді? 10.000 есе кеміді. Демек, ыдыстың түсіретін қысымы 10.000 есе артады дейсің. Сонда A2, B1 деген жауап болады. Әрі қарай кеттік. Келесі. Мынандай. Былай өшім. Қай жағында еді? Мына жағында қоя, мынандай жүрек қойшым. Әрі қарай кеттік. Келесіні оқушылар 35-ші тапсырма. Дейді былай. Суретте
Бірдей уақыт мезетінде екі қаладан бір-біріне қарай тұрақты жылдамдықпен қозғалған екі автокөліктің арасында қашықтың уақытқа тәуелділік бейнеленген. S қашықтық екі ненің арасында қашықтықтың өзгерісі бейнеленген. Бірінші автокөлік 80 км/сағат жылдамдықпен қозғалады деп есептеп, физикалық шамаларды тиісті мәндермен сәйкестендіріңіз. Қара, бұл жерде арақашықтық бізде негізі скаляр шама, ол минус бола алмайды. Жол сияқты ғой. В общем, тема былай. Міне мынау бір машина. Осындай машина бізде былай қарай V1 деген жылдамдықпен қозғалып келе жатыр. Так, мына жақтан екінші машина келе жатыр ғой, в общем. Меніңкі машиналар маңдай болып қалды ғой, Ладно, мән бермеңдер енді. Щенячий патруль деп қойсай. Так, ладно, мейлі. Шенақтарды еске түсіріп қайдағы жоқ. Ары қарай кеттік. Не дейді мынау? Екінші автокөліктің жерге қатысты жылдамдығы дейді. Ал екінші автокөліктің бірінші автокөлікке қатысты жылдамдығы. Ал екінші автокөліктің жылдамдығы. Бұл жерде біз екінші автокөліктің жылдамдығын біз былай табамыз. Бізде екі дене бір-біріне қарама-қарсы қозғалды ғой. Сондықтан бұл жерде бізде жылдамдықтар бір-біріне қосылады, және ол S бөлінген T болады. Ал S деген не, T деген не? Енді қара. Олар графикке назар аударсаң, график негізі әдемі берілген екен. Мына бір жерде олар кездеседі. Значит, олар 4 сағатта кездеседі, және олардың бастапқы арақашықтығы қанша болды? 500 болды. Сонда 500-ді бөлеміз неге? 4-ке. Шығады 125 км/сағат. Бізде V1-іміз 80 болса, значит, V2-іміз қанша болады? 125 азайтылған 80, яғни 45 шығады. Сонда екінші автокөліктің жылдамдығы 45 болады міне. Жерге қатысты екенін ескересіңдер. Жерге қатысты. Екінші автокөліктің жерге қатысты жылдамдығы 45 болады. Ой, бір десей. Және екінші автокөліктің бірінші автокөлікке қатысты жылдамдығы. Бұл жерде жылдамдықтар қосылады. Значит, ол жерде бізде салыстырмалы жылдамдық 125 км/сағат болады. Бұл мынаныкі болады. Сонда B2 болады. Тағы да қайталап айтам. Салыстырмалы жылдамдық қарама-қарсы болған кезде жылдамдықтардың модульдерін біз бір-біріне қосатын боламыз. Яғни біріншісі 80 мен жүрсе, екіншісі 45 пен жүрген болса, екеуінің қосындысы 125 км/сағат. Деп демалмай сөйлеп тастасаң, ары қарай кеттік. Келесі нөмірі 36-шы тапсырма бізде былай дейді. Так, фокус қашықтығы 10 см болатын жинағыш линзадан 8 см қашықта линзаның бас оптикалық осіне перпендикуляр болатын етіп дене орналастырылған. Значит, дененің қашықтығы 8 см. Так, мына бір жерде мына бір нәрсені ескеріп кете салуға да болады. Енді D кіші F екенін ескереміз. Дене мен кескіннің арақашықтығы. Енді бұл жерде бар ғой, негізі әрине біз визуально аламыз ғой. На самом деле бұл жерде негізі дене мен кескіннің арасы десе, біз D плюс F деп алатынбыз. Негізі ше. Так, мен мына жерге бір нәрсеге тоқталып кеткім келіп тұр. Бізде кескін жалған болады да, кескін алынбайды негізі. Алынбайды емес, жалған болған соң ол кішкене шынды біз көре аламыз да, жалғанды көре алмаймыз да, өкінішке орай. Енді ладно, енді жете береміз енді, бірақ мен әрі қарай тереңдемей ақ қойғыш. Так, жинағыш линза берілген дейік. Бізде фокус аралық берілген. Сенің денең примерно мына жерге орналасқан. Так, фокус міне. Бұның так кескінін біз былай аламыз, келсесіңдер ғой. Бірақ бұл екеуі не қылады? Бұл екеуі кездеспейді. Былайнан болады. Сонда мына жерде бізде кескін пайда болады. Так, қараңдар, қазақтарым. Ең бірінші айтылатын сендердің бірінші сөзге мән бергендерің D F-тен кіші. Значит, ол бізде жалған кескін болады. Значит, жалған кескін болса, мына жер бізде енді D ғой. Мына жер бізде F қой. Сонда бізден сұрап жатқан нәрсе негізі F-T болады. Хорошо? Ладно. Енді сен жалған кескін екенін білмей қалдың деген күннің өзінде сен жинағыш линзаның формуласына саласың ғой. 1 бөлінген D, 1 плюс 1 бөлінген F депші. Давайте осы жерден салып тастайық. Так, 1 бөлінген 8, 1 бөлінген F. Так, енді осы жерден 1 бөлінген F табатын болсақ, не болады?
1 бөлінген f дегеніміз мына жаққа барады да, ортақ бөлім бізде 80, ну ладно, 80 деп қойдым, мен негізі 40 қой. 80 мына жақта минус 2 болады, немесе минус 40 бөлінген 1 болады. Сонда f-іміз бізде минус 40 сантиметр. Бұл жаңа айтқандай ғой, үшім. F-іміз бізде кіші болады, минус болады. По идее, негізі формуланы былай да жазуға болатын. Мен бұл жерде білмей қалды деп не қылмаңдар. Мен негізі мысалына былай жазатын едім да, міне 1 бөлінген f-ті там 40 дейтін едім. Так, енді әдетте біз дене мен кескінің арақашықтығы дегенде d мен f-ті қосамыз ғой. Но осы жерде мысалы мынаны орнына қоя беретін болсаң, d сенде 8 ғой. Қосылған минус 40 десең, шығады 32 шығады. Минус 32, типа 32 сантиметр деген секілді ғой. Сонымен дұрыс жауап Б мен Е шығады. Бірақ мына бір нәрсені ескеретін жағдай, оқушылар, бізде мысалы 48 деген жауапты мен қосып қоятын едім. Не үшін қосамын? Сен шатастыру үшін қосамын мысалы. Сен әже 40 шығарасың ғой. 8-ге қоссаң 48 шығарып жүру мүмкін. Бірақ енді 48 жоқ екен, но жалпы естеріңде болсын. Мысалы мен құрастырсам, мен обязательно қосып қоятын едім. Әрі қарай кеттік. Суретте аргон газы күйінің өзгеріс графигі берілген. Бірінші нүктеде газ температурасы 627 градус болса, екінші не үшінші нүктеде газ температурасын анықтаңдар. Бұл жерде біз Клапейрон теңдеуін пайдалана аламыз, себебі бізде масса тұрақты деп қарастырылған. Давайте Клапейрон теңдеуі бізде P1 V1 T1 тең P2 V2 T2 дейік. Давайте бірінші екінші жағдайды қарастырып алайық. P1 бізде міне бірінші нүктеде қысым 3P0, көлем 3V0, температура, так, мынау бізде 900, 900 кельвин болады, тең P2 болады, мен видео түсіріп атыр едім, P2 болады, P2 бізде 3P0, және V0 бөлінген T2 болады. Так, сонда P0 қысқарады, даже 3-те қысқарып тастаймыз. Сонымен T2 тең болады 900 бөлінген 3. Яғни 300 кельвин болады дейміз. Бар ма ондай? Бар ғой? Иә. Так, енді үшінші нүктедегі дейді, үшінші нүктеде ағайындар мына жерде P0, V0 болып қалады ғой. В общем, бұл жерде үшінші нүктедегі температура бізде екінші нүктедегіден 3 есе кіші болады, немесе бірінші нүктедегіден 9 есе кіші болады. Енді оны өздерің ойланып көріңдер неге екен. Сонымен бірінші жауап С және Е болды. Кеттік 38-ші тапсырма. Тізбектің жалпы кернеуі берілген. Там мына есеп менің құрастырған есебіме құсап тұрған сияқты. Білмеймін. Тізбектегі тоқ күші қандай дейді. Енді жалпы тоқ күші деген әңгіме ғой бұл жерде. Ол U бөлінген R жалпы болады. Енді қалай анықтаймыз? R жалпын қалай анықтаймыз? Бұл R жалпы дегеніміз R1 қосылған R2, R3, R2, R3 дейміз, е? Потому что R2 мен мынау екеуі бір-біріне параллель жалғанған. Айбей, мына жақта еще R4 бар екен ғой. Мен ұмытып кеттім. Мынау, давайте 1 болсын, мынау 4 болсын, мынау 2 болсын, мынау 3 болсын. Так, сонда 8 қосу 4, 6 мен 3-тен. Так, 12, 6 мен 3-тен шығады, 2 шығады. Сонда 14 ом шығады екен ғой. Так, и орнына қоя саламыз. У-ымыз 42-ні бөлеміз 14-ке шығады 3 ампер деген секілді. Дұрыс жауап В 3 ампер болды. Әрі қарай кеттік. Келесі 39-ші. Оқушыдан 3,5 километр қашықтықта найзағай орнады. Шық-шық найзағай. Оқушы. Так, оқушының рюкзагын салып қойықты, оқушы екен білдіріп, ата оқушы болмай қалса тағы да. Так. Шаршандай ғой. Не жасаған, бір әсе жасаған ғой. Так, найзағай дауысының балаға жету уақыты дейді. Енді уақыт табу үшін не істейміз біз? Қашықтықты жылдамдыққа бөле саламыз, болды.
бұл жерде бар ғой ешқандай жаңғырық, ешқандай анау мынау деген әңгіме жоқ. Бұл 10 бүтін бір нәрсе шығады. Енді 3 шығар деп ойлаймын, енді басқа жауап келмейді ғой. 10,3 секунд дей салайық, иә. Жақсы, 30-10 жетеп осымен тәмамдалды. Құрметті көрермендер. Және 40-шы тапсырма бізде былай: серпімділік күшінің серпеннің абсолют ұзаруына тәуелділік графигі көрсетілген. Серпімділік күшінің абсолют ұзаруға, яғни дельта x-ға тәуелділік графигі көрсетілген. Қатаңдықтарын анықтаңдар дейді. Енді қиылысатын нүктені ала саламыз ғой. Мысалы, мына нүктемен, давайте мына нүктені алайық. Бұл жерде біреуінің қатаңдығы үшесі үлкен болып тұр екен, оказывается. Так, мына жерде бізде 2,5 болады, иә? 2,5 болады. Так, мынау 1 дейік, мынау 2 дейік. Бірінші қатаңдық бізде f бөлінген дельта x дейміз. F бөлінген, яғни 20 бөлінген 2,5. Мынау ньютон, мынау сантиметр. Сонымен бізде шығады 800 болады ғой. Так, и К2-ні таба саламыз. К2-де сенде мына жерің міне 20 ньютон бөлінген 10. 4 есе үлкен екен ғой, айтпақшы. Так, мына жерден шығады 200 ньютон бөлінген метр шығады. Сонымен дұрыс жауап 800 ньютон метр және 200 ньютон метр. А жауап және Б жауап. Так. Иә, басқа жауаптар келмейді. Так, енді мынандай балл шыққан екен. Үшін сондай. Ал ағайындарым, бұл бізде кезекті нөмір 7-ші нұсқа талдау болған. Енді сендерге пайдалы болды деген ойдамын. Курсқа қатысты сұрақтарың болса, кез келген уақытта жаза берсеңдер болады біздің номерге. Сапалы курс іздеген, мен өзім дамытқым келеді, өзімді нақты физиканы білгім келеді дейтін болса, андай маркетинг емес, нақты бір тереңірек физиканы білгім келеді дейтін болсаңдар, әрине сендерді қуана қарсы алатын боламыз. Нұсқа талдау сендерге ұнады деген ойдамын, пайдалы ақпараттар алдыңдар деген ойдамын. Енді бұдан кейін де әрине нұсқа талдаулар өзінің жалғасын табады, бұл жалғыз емес. Егер есептерге қатысты қандай да бір сұрақтарың болса, пікірлерің, ұсыныстарың болса, онда комментарийге жаза кетсеңдер болады. Тіпті де түсінбей қалған есептерің болса да, енді біреуге ұнамай қалуы мүмкін, мысалы негативный комментарий дейміз ғой, негатив деп қабылдамайық, мен сынды қабылдай аламын. Егер мысалы бір жер ұнамайтын болса, мынандай деп жазуға да болады, иә. Ұнап жатса, онда да комментарий күтеміз. Енді өздерің еркілерің. Все, ағайындарым, осымен бүгінгі нұсқа талдауымыз өзінің мәресіне жетті. Қатысып көргендеріңе үлкен рахмет. Келесі нұсқа талдауларда кездескенше аман сау болайық. Good, bye.